söz бастасам арна белге, есімді бастыра көр аллам өрге. Қалба таулық ағайын аманбысың, ас берген айтыстағы ардагерге. Жиылысып дұға қып жатсаңыздар, атаңның разы шығар әруақ елге. Ежелден ақындарды құрметтеушең, заман қосып жырлаған зарлы өлеңге. Сыбаннан шыққан 17 ақынның да аттары аңыз болып қалған елге. Қалихан атам бастап кеткен көшті, сүйреп жүр дәмеш апам арман өрге. Батыр мен балуандардың жері екенсің, құрсағы құт жасырған қамба көмбе. Тұңғыш спорт шебері атаныпты, сенде туған қабденде қаблан ерде. Талайдың жауырынын жер ескерткен, дәулеттің аты мәшһүр болды әлемге. Мәңгілік мекен болсын Биборанбай, Байтайлақ Жәнібектей тарлан ерге. Топырағыңды жастанып төбе болып, қанша батыр жатыр екен арғы әлемде. Не ексең соны орасың дейді қазақ, ұқсайды бұл қалбатау шаруал елге. Ассалаумағалейкум, сәлем бердім шырайлы шығыстағы саңлақ елге. Батырларды арулап көпкен жерден, балуан бақтап өсірген ой шіркін, бағлан елге бәрейдім, бәрейдім. Айтыр сөзбен ақ айтатын байлан ұстам, бұл қазақ қар өлеңге байданышпан. Әр атаның бар еді өз өнері, жұғысып бір-біріне тойда ауысқан. Батыста байұлы мен адай шеркеш күй тартып, бір қолынан найза қысқан. Сыр бойы әлім шөмен жыраулар ек, көмейінен бұлбұл сайрап ұшқан. Қаңлы мен қоңыр атқан мекен болған, түстіктен терме толға ойға алысқан. Үйсін дулат Алланың қар өлеңі, жер үйік жеті сумен байланысқан. Арқада арғын қыпшақ атой салса, түндігінен асқаған айға дұшқан. Солтүстікте керей уақ көнер түспен, қисса дастан айтудан бәйге алысқан. Ал енді шығысымның орны бөлек, ақындарды туымен айналысқан. Ваджике ескертуді естіген жоқ, шабытым келіп тұрса қайда құстан. Атадан көген алмай өлең алған, тойларым құтты болсын ой шіркін, Найманыстан әрейдің, әрейдің, әрейдің. Ай қызыл тіл бұлбұл, бұлбұл көмей дастан кеуде, жарқырап жалаң төсін тосқан жерге. Қасымда қарсыласым елдеп отыр, шаруама кірісейін шапшаң менде. Біздің елде күн ысып кеткен кезде, айналып түсет деуші аспан жерге. Ай жерге түскен аспаным аманбысың, еңседенді құтылмассың қашқан менде. Адырай қал жағдайын қалай болар, аспанды қара түнек басқан жерде. Ай Аспанбектің адызын ақтаған ғой, серілердің дәстүрін сақтаған ғой. Ақсуатта айтыста жүрдеп еді, бұл күнде бар жаңалық сайтта бар ғой. Үйпа-түйпа түріңмен жетіп кепсің, ұйқың қанбай қалғандай жайтта бар ғой. Ажыке құдай білсе, мына бала Ақсуаттан әл елге қайтпаған ғой.
Қалбатаудың айтысы басталғанша қалбалақта бәрейде айтпаған қой. Елмен жұртың сен іздеп шулап жатыр, көксүйдің амандық жайт хабар қой. Звондасаң өшіп тұр телефонын, қаудастан сетте дұрыс тартпаған қой. Уәде берген жеріңе бармай қапсың, ондайды қоймаймысың, тәйт қарам қой. Тойған жерге 9 бар деген қазақ, 9 күн жатып алды ой шіркін, айтпаған қой Жарманың тәмін таттық ей Алла тәубә, ақындық жанға сауда арға таңба. Тойыңа кел жатқан соң бүгін біздер, бас идім әнді отауға, мәңгі отауға. Ағайын жалғызыңдай қолда болсаң, шабайын арғызыңдай қалбатауда. Ағыдай шіркін өтедай бір күн сағатта, миллион сомдық ойын күлкің, қалада күлайда шабалағын қайда. Ал 9 күн жатып алдың деп, қызғанып неге қайнадың? 90 күнге жалғасар шығыстың көрсең сайраным. Ақсуатта айтыстың көтердігі байрағым, ақындарым құрметтер шығыстың көрсең байларым. Ең бірінші көрсетті сауыр сайхандың жайлауын, қанғасқа жеп дуада арқардың етін шайнадым. Зайсанның түсіп көліне аралады, одан соң Приозерныйдың аймағын. Сосын мен қайттым ауылға, жүгеңдер қалған Бескөлдің көреміз деп ақ қайнарым. Өзің сұрап жаттасын айтып жатырмын ғой жай бәрін. 9 күн деген түгемес, Қалбатауда бұйырса, тағы да 9-10 күндей қап қойсам деген ойдамын. 2 апта деген түгемес, 2 жылдай бір кезде Өскеменді де жайладым. Шырайлы елім шығысым, өткізген талай тойларын, қанша жүрсем де жарасар, бірге туған өзімнің арға терейім мен, найманым майым. Ал сыйынып алып Аллаға, ал кірісейін шаруама. Мекен болған маңдала, алтын қалпақ жестелбек қоңырауын айзаханда да. Байрақты жерге жау жыққан қайрақтығымда қан жұтқан, батырлар өткен паңдала. Елімде өткен еспенбет, басы шошақ қалмақтың аузы түкті кәуірдің тағдырын салған саудаға. Елімнің көшін артатын арботадай нар баба. Бей оранбайлар сөйлесе тексіздер келген тәубаға. Ер Жәнібектің елі бұл, танымай шапқан дұшпаны тағыдай түскен шалмаға. Жалаң қылыш ақтумен жалаңаш батыр ат мінген, жыламасын деп елімде жетім бала жарлана. Абылайдың көк жалы барақтан ешкім озбады, найзасында боздады. Небір қалмақ дәуқара, ақын менен батырды алашқа берген аруана. Әріптен қалған дастандай әліппен болсын ән жаңа. Ассалаумаға ілейкүм еңбектеген балаңмен, еңбектен жүрген шалғада. Күн сайын көрі той болған, біз отырымыз таңдана. Ассалаумаға ілейкүм жармада күнде той болсын, күндерің күнге жалғана. Жарма деген әубастан шығыс Қазақстанда жарнама.
Ол айналайын ағайын жалғызыңдай, қолдасаң нарғызылдай шабармын. Ерке бұланым тердіңбе таймауын тілеп тағаңның. Туылуың керек боп, әке шешең себеп боп Түркістанда жаралдың. 17-ге келгенде Елорданың еңселі кірпіші болып қаландың. Астанаңда не жаңалық, экспо өткіземін деп тотығыстай қарандың. Ауылда деп көзі байлықтың, 60 000 теңге айлықтың, 6 000-ын абалдың. Бармастың бәлкім барармын, бәрібір билет алармын. Оған ренжіп отқан жоқ, ауылда аш жүрсем де Астанам үшін алаңмын. Шарыңды сенің көрем деп, жартысы жүрдейді қалаңның. Қолын ұстаған шығарсың, Джекичандай ағаңның. Көптен бері қолыма түспей жүрген ақымен, қалайша қарап қалармын. Арқан болсаң өзермін, қалқан болсаң шабармын. Ерке бұлан дегенге еркелеп отырып жүрме, ерке жирендей кешегі бауырыңнан жаңалдың. Әйтпесе сені ереке Қалекеңе дұға қып құрбандыққа салармын. Бірақ сендей арық қой, сойылмауы анық қой. Майы түгіл еті жоқ, жұтық қойса сүйегі денсаулығына қалып қой. Түрінің қандай екенін түйе қайдан біледі, өзіңді бір танып қой. Арқаңа алтын артып алып, аузыңа жаққа салып қой. Сененде үлкен тілдер бар, жансыз да үлкен қамыс қой, жанды да үлкен балық қой. Жорғалы болсаң қайтейін, жаяудың аты шарық қой. Менсінбейсің ешкімді, бізге де бір көз салып қой. Ақындардың тереңі абайдан дейін әріп қой. Ғаламнан озған сен емес, жармадан шыққан Эверест кешегі әділ шәріп қой. Әзілхан Нұршайықовтың ауылына келіп жатқанда бір көтерісін шабыт қой. Кеудесі толып қасына ақын дегенде зауыт қой. Өндірісі болмаса таңның өзі тамық қой. Сондықтан да ереке, сөзің сапалы болмаса, өзі баталы болмаса, шайырдың жолы жабық қой. Үйткені бұл таңғалмас, анау мынауға алданбас. Алтынбай туылған алтын құрсақты халық қой. Aslanbek әфсанаңды тамамдасаң, болама енді сөзді мен арнасам. Ерде жирендердің бе жаңа мені, енді маған серт шығар шап алмасам. Қалекеңе дұға қып шалам дейсің, өзің шейіт боларсың шал алмасаң. Қисық сөйлеп отырсын қисынсыздау, ақыл ескіреді екен саған қашан. Бата қылып басына пышақ тосып, жүйрік атты сойушы еді ақ бабаң қашан. Қой дейсің, түйе дейсің, жылқы дейсің, малыңды жамыратпа баға алмасаң. Астанаң экспоң деп мұқатасың, қайтейін қазақтықтан қараңғасаң. Джекичанның бауыры сен шығарсың, қазақтың астанасын жамандасаң. Бұл экспо елеулі оқиға ғой. Энергиясы беріп тұр саған шам. Тиын санап қапсың ау байқұс бала, өзіңнің сорыңнан көр сараң болсаң. 60 000 айлығыңның 6 000-ын санап әкеп беріп ең маған қашан. Ай алтындың бірақ алғаның кімге керек, 6 000-ға бір билет ала алмасаң. Елім деген сөзіңнің бәрі өтірік, елеулі оқиғасына бара алмасаң.
деп міндет қылып, әлде қандай ой тұрау санаңдасаң, келмесең келмей ақ қой айналайын, ақшам бітіп қалады деп алаңдасаң, Павлодарда пұлыңды құшақтап жат, экспо біткен кезде ой шіркін, хабарласаң мәрейін, мәрейін, мәрейін. Ай қуантқан көрмесімен қалың елді, экспо елорданың сәні болды. Ол деген еріккеннің ермек емес, талай елдің уәзір мен ханы келді. Біраз елдің мәдениет министрі, көп елдің министрдің заңы келді. Қазақтар келмей ме деп қорқып едік, ойымыз болып еді әбі келді. Бірақ біздер көргенде қуандық қой, қаптаған мұғалім мен дәрігерді. Елінің патриоттары сол кісілер, бағасын мен берейін әділетті. Айтыстан миллиондап алмаса да 2 билет алуға әлі келді. Ол түгіл Азиян мен Европадан, Африкадан адамдар тағы келді. Тиын санап тығылып үйде жатқан Аспанбектен басқаның ой шіркін, бәрі келді, бәрі, бәрі, Ай Аспанбек қу тіліңді сайратпашы, көзіңді ала жылап ойнатпашы. Ауыл елдің ақшасын сорады деп, қаныңды ендімбедің қайнатпашы. Еліміз экспоны бір көрсін деп, біз жақта ауыл басы, аймақ басы. Жалғыз өзі 1 билет, 1000 билет сатып апты, біз жақтың рахым дейтін бай батшасы. Сен де сондай қайырымды қылмаймысың, жұртқа жаның ашыса айғақташы. Ақшам жоқ деп өтірік жылай көрме, кешегі Ақсуаттың қайда ақшасы. Ай Аспанбек мына жерде талған жоқ па, Алашты алға сүйгер арман жоқ па. Қалтаңда ақшаң болмаса спонсор тап, Павлодарда бай жоқ па, бағлан жоқ па. Шұбыртып жылқайдаған шоқ билердің садақа берер ұрпағы ой шіркін, қалған жоқ па бәрейін, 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 бәрейін. Ай Аспанбегі айтысқа кеп арқырапты, шабытын мына жерді шарпып апты. Ақсуатта арқардың етін шайнап, семіріп 2 беті жалтырапты. Мен мұны шаруа жасап жүрме десем, қыдырумен өтіпті жалбы уақыты. Шегірткедей жаз бойы сайрандасаң, шаруаңның болмайды ма артық атты. Осы елдің ерлерінен үлгі алсаңшы, бұл жақта еңбек қорлық салты қапты. Қали хандар тек қана айтыс емес, маңдайы еңбекпен де жарқырапты. Заманында Ақжалда кенші болып, қара жердің алтынын қалқып апты. Бірақ оны Советтің пәрменімен Мәскеуге вагон-вагон артып апты. Есесіне дәулеттер туған туып ер жеткенде атасының ақысын артық апты. Тұрлыханов дегенде естігенде түгел кеңес одағы қалтырапты. Дұшпандардың шетінен, дұшпандың жауырынын жер ескетіп, КСРО-дан 7 рет алтын апты. Дәулеттерді азамат демеймісің, несібесін бәрінен артық апты. Күректен сусып кеткен несібесін, білектің күшіменен ой шіркін, артық апты бәрін, бәрін, бәрін.
керек ақындысың арқасы бар. Арқасы қозбай қалса ардашылар. Ай әпер бақан ұрдажық жігіт едің, екі көзі шатынап қантасынар. Айналайын жұлқынбай тыныш отыр, алдында көргендердің алқасы бар. Сенен өткен ақындар заманында жаңғыртқан бұл даланы тау тасы бар. Шашу байлар құйрықпен жорғалапты, шабыты қысып тұрса қанша шыдар. Сарыбас пен кенендер құлақ бұрап, болыпты шабыттанып жан шақырар. Матайлар барлық күшін сырнай қасап, аңыратып келіпті ән тасын, аңыратып тартқанда ән тазынар. Мен білетін айтыскер ақындардан арқасы бар адамдар жалпы осылар. Сенікі арқада емес, басқада емес, әншейін езіп жүрген малда шығар. Жүрсіннің жүйрігіне айналам деп, жүйкесі тозып біткен ой шіркін, қанға шығар әрайдың, әрайдың, әрайдың. Ай құдайдың құдіреті болғасын ба, айналдырып қояды өз дасылға. Ай Аспанбек, сені біраз зерттеп едім, айтайын боп тұрғасын тез қасында. Ринаттың шекпенінен шықтым дебең, Ақсуатта қайтыста сөз басында. Кейін түгіл түріңді Ринаттікі аумайды боталай боп боздасында. Айқайын аты шулы Абаштікі ұқсайды дауысыңды созғасында. Сезіміңде қуаныш Мақсұттікі, қайғырсаң дайын тұрар көз жасында. Ескі жыны иектеп Айдақынның екі иығын жылып жүр қозғасуда. Алтын домбыраң бұл күнде Мұхтардікі, бір жыл ғана ұстадың өз қасында. Жансаядан шаш сұрап алғансың ау, астынан көрінбей тұр көз қасында. Секіріп отырғаның сараңыкі, жоқ әлде туа күтті жорғасың ба. Қасиетіңнің барлығы біреудікі, реті келсе аларсың ол жасында. Сөйтіп жүріп қырамын жоям дейсің, кеудеңді кере тосып қорғасынға. Біреуді қырып жойып жіберердей, бірдеңе бар ма сенің ой шіркін, өз басыңда бәрейін, бәрейін, бәрейін. Ау, нең бар дейсің бе, ереке? Ал енді мені танып ал. Сөзде ара секілді уыменен бабы бар. Боздасам егер бойымда Бұхара деп жырлаған Бұхар жыраудың қаны бар. Арқадан мәшһүр жүсіптер Сардаладағы сәруер. Айдақынның жын емес, Аспанбектің бойында аттыдан жаяу кек алған жаяу Мұсаның шаңы бар. Қуаныштың емес сезімі, елімнің жайын ойласам көзімнен жасым ағылар. Сараға темеп отырған сараң екенсің саны бар. Сарада жоқ нәрселер менің бойымнан табылар. Сен білмесең айтайын, ұлыңның айтар әні бар. Аспанбектің бойында көктүріктің жаны бар. Ер қазақтың жүрегі алталаштың бағы бар. Ұлы жүздің әні бар, орта жүздің бағы бар, кіші жүздің сәні бар. Бәрін айтта бірін айт, Аспанбектің бойында әйелі жоқ демесең, әлемдегінің бәрі бар. Жайдауға барса мал бағып, майданға барса жау бағып.
Жәнібектер атқа қонғанда жойылып кеткен қалмағұл. Қара божалар өтіпті жарағына қан жағып, қабағынан қар жауып, ата жауын қазақтың атымен бірге аударып. Батыр көп болса таң қағып, ақын көп болса таң жарып, ақылы алпысын дарға жүк, Сапарғалилар кешегі сапарын салған айтысқа кететін өшпес шам жағып, Абайдың алған тәлімін Алтайдан тартқан тамырын, төлеулер төксе дабылын, үйірілгендей тауға бұп, шайырлар қалған шаңғау. Қалиханның тәрбиесін Қалиханның Дәмеш апам қалдалып, бүгінгі тойың жатқанда дарабозыңа арналып, қойдарың тойға ұласын, қалбатау аман тұрғанда Қалихан аты өшпейді, тарихта алтын қалдарып. Пейіште нұры шалқысын жатқан жері боп жап-жарып, ағайын жұртын жармалық, айтысқа келген арда жұрт. Ақынның кешіненнен соң Тұрсын ханның тойына жатыр екенсің қамданып. 12 айда 13 той біздер отырмыз таңналып. Бәрін айтта бірін айтысқа келген арда жұрт. Жұлдыз аспан астында, жусанды жердің үстінде жармадан асқан барма жұрт қайыр. Дүниеге келмейді қара түгіл хан декі. Таңнұрымен жуылар тарихтың қамбеті. Сен батырларды айтқанда, мен де бір айтып кетейін, әңгіме емес әунекі. Батырлардың кешегі өшпестей қалған мәңготы, жауырыны жерге тимеген жолбарыстай қабілеті, арыстандай әділеті, кешегі қабден Байдосып, ксроны жеті шулатқан әлемге таныс шар беті, айтудың келсе ал реті, әлемде жоқ теңдесі, алтынға толы кеудесі, Тобықханның дәулеті. Олимпиаданың өзінде күш сынасам деп шығып, әлемнің барыстарының ашылып қалған әуреті. Батырлар елі жасай бер, жиын тойменен түрілсін салтанатымен сәулеті. Ақындар ғана туатын, батырлар ғана туатын, Найман шалдың әулеті Ол сорайып отқанмен сорым емес шығарсың. Ұзын болсаң жақсы ғой, жылдамырақ сынарсың. Аспандай беріп нетесің, жерден ұзап кетесің. Жерден ұзап кетсеңіз, елден ұзап кетесің. Құласаң оңбай құларсың. Елмен болсаң еркесің, елден шықсаң бұлансың. Бұлан болсаң жетелі түбіңе бір оқ жетеді. Бұландардың белгілі қандай жануар екені, шаруасы жер бетін тіміскілеп өтеді. Сенде де сондай қасиет бар, иісін сезсең жүлденің басың айналып кетеді. Тұрыс жоқ деп ұрыста қамағың келеді қуысқа. Бұлан болсаң көрейін еңсеңді кәне түгіста. Айналайын ереке қарсы шығып ұрыспа, абайлап отыр оданда, сен секілді жандардың мүйізін кеседі шығыста. Бұхардың дейсін қаны бар, Жаяу Мұсаның шаңы бар, ұлы жүздің әні бар, орта жүздің бағы бар, кіші жүздің сәні бар. Осының бәрін көтерген жаның сілеген жаны бар.
Canın sır eken, canı var, kasiyetin mol eken. Başkasının beri var, bastısı bırak yok eken. Aynı bir ayel almasan, erkeğin köp eken, erkekliğin nöl eken. Kazanında kaynatkan ayel degen bereken. Ajarında çaynatkan ayel degen mereken. Жүрсін ағам айтпақшы, әйелің болса қасыңда, әйелдің мәні сол екен ай. Ешкім жоқ, қатеңді түзеп берейін, керек болса алып қал. Айналайын Аспанбек, ханның ұлы төредай, бидің ұлы шорадай. Деген сөзді айтушен айтысайын жағалай. Сондай болғың келсе де қорғап жүрсің ау боламай. Ділмарсығың келеді туа бітті данадай. Жансызда үлкен қамыс деп тағы бір сөз айттың шалағай. Көзіңді ашып қарасаң қамыстан үлкен қарағай. Мен айыстағы қарағай сорайып келіп отырсам, қарағай басын шалалмас сен сияқты шорағай. Шымбайына сөз батса, одырайып кетесің оқыра тиген танадай. Кішірезіңде жүресің күн өтіп кеткен баладай. Екі шауыз сөз айтсан, ей дейсің зекіп, әй дейсің, екі шауыз сөзіңнің ортасы толған одағай. Боздағаның боталай, билегенің қамажай. Аспанбек ақын дегенге айқайлайтын болсын қарамастан шамаңай. Өзіңді өзің жырау деп ат қойып айдар тағыпсың алдатыңа қарамай.
Жырау деген адамның ізеті болар інідей, ақылы болар ағадай. Айналайын Аспанбек, мен сені алғаш көргенде айтысқа қосқын деп жүрем, жүрсін ағаңды жағалай. Тізімнен сызып тастаса, айғыз боп кетушен, көзіңнің жасы сорадай. Жылап жүрген баланы, жылап жүрген баланы жырау қылып жіберген ай заман-ай, заман-ай. Аспанбек өренім, қасқадан туған төленім. Санамызда қалып тұр мені бұлан дегенің. Жүлденің иісі шыққанда тіміскіленіп жүреді дедің де маған не дедің? Мен емес-ау Аспанбек, жүлде көрсе телміріп сұрап алатын сен едің. Мұныма дәлел сұрасаң келтірейін дерегін. Алматының тойында алдыма менің кебегін. Бұхар бабамның еліне бәйге барсам дебегін. Атаңның атын айтқасын астындағы ағынды түсіп берген мен едім. Тыңдасаң енді Аспанбек, жаяу мұсадың еліне жаяу кетпесін дебедім. Мұның да айтам себебін. Заманында Абылай Түркістанның төрінде түйесін баққан төленің. Бұхардың тиіп батасы көтерілген дейді Ақтуы Әбілмәнсүр төренің. Ақылын айтып қартамыз күнде кеңес құрып тұр біздің күл төленің. Мен сол Түркістанның төрінде туған ер едім. Бұхарлармен замандас бабадан төнген өлен, бабадан өнген төленім. Сондықтан да бауырым, сен бәйгеңді сұрар кезіңде Бұхардың айтын атқанда пәлен түген демедім. Атаңды сатып ат мінсең осы масаған керегің. Айтқызбасыма қоймадың, айналайын Аспанбек. Осы менің өзіңнің менен естейін дегенің. Жақсылығыңды білмесең жержеңнен шығар жегенің ай. Ал жерден шығар жегенің. Не дедің ағар, не дедің? Өзің айтшы, ереке мақтанудың себебін мен бермей қойдың демедім. Сен маған атты бергенде артынан келіп бұл жаққа бұлғай деген демедім. Айтыстың заңы айтыс қой, кейде сен алып бәйгені, кей кезде мен жеңемін. Ішіндеміз бәріміз өнер дейтін кеменің. Адам қазақ текке айтпаған, беретінін айтат деп жаман адам дегенің. Ендеше мені тыңдаңдар, кетке қарап тұрмаңдар. Маған мәшине мінгізген сен емес-ау ереке, залдан шапалақ ұрғандар. Жолмен жүлдені қойыңдар, елімнің қамын жырлаңдар. Қасиетті сахнаны салды орны қылмаңдар. Айналайын ереке, Құнанбай деген Құнанбай, Қабанбай деген Қабанбай. Қолбастараңды көрмедім, еңселер асыл бабамдай. Құран кәрімді аудаққан ақтайлақ биден сөйлесем, Алланың нұры жауардай. Сен сондай қандай ереке, еңбек істеген бұл елге шамшырақтай боп жанардай. Өтпей жатыр сөздерін қарбостан шыққан тауардай. Қонақ болды деп бұл жаққа көтеріп едім бағандай, және де алтын жағандай. Ағам деп отсам, жағамнан ала бердің ғой, жаңғыздан шыққан адамдай. Жанды да үлкен балық деп, жансыз да үлкен қамыс деп, және айтып едім мәтерді. Қуанғаның соншалық таптың деп менің қатемді. Мен балық үлкен дегенде халық кіші деген жоқ. Ертеңмеге біздерді елге қарсы әкелді. Қарсы қою халыққа қандай пайда әперді. Қамыс үлкен деп жатсам, сөзіме дәлел іздесең, аралап қайт жат елді. Ойдан өлең құрайтын мен емес едім әпенді. Қарик шалдың
жаттаған осынау сөзін айтып ем, көрсетпе одан қатерді. Айналайын бауырым, тарихтан оқы мақалды, танымасаң атаңды, танытам сенің әкеңді. Жолбарыстай ыңыранған жер анамын-ау жаралы, бауырын қазып талайлар байып кетті бұл күні, байлыққа толып балады. Құтты болсын ағайын, берерден кеше шығыпты осы Қазақстанның алтын адамы. Қалайша айтпай кетеміз жәдігерді бағалы. Біздің қазақтың ғалымдар қай жерін келіп қасса да сондай жәдігер табады. Ғалымдарын жаңағы одан да жарманы зерттесін. Алтын адам түгілі алтын байыпты табады. Сендейлерді Алтайда көжбе дейді, бір сөз айтса тоқтамас езбе дейді. Сөзге тоқтап қояйық осыменен, ақындар жаманлықты көздемейді. Сөзге тоқтап көрмеген жан емессің, сен емес бәдіктердің әдеті ғой, тек қана өздерінің дұрыс қылып, өзгелердің сөздерін сөздемейді. Ал Аспанбек бір қайырып үлгерерсің, жылы-жылы сөйлесең гүлденерсің. Әкеңді танытам деп айтқаның не? Өзіңше батырсынып түр берерсің. Ағаңа қарсы сөзді не қыласың? Езуіңнен оң сол жыр бөлесің. Ау айналайын ағайын, қалбатаулық, көтерсек бұл айтыстың бірге көшін. Сіздерді көргеніне бақыттымын, өйткені салтпен өмір сүрген елсің. Көрнекті адам атанған планетаның әдейдің ауылында жүрген елсің. Әзілханның кітабын жастап оқып, махаббаттың қадірін бірге білген елсің. Ойын тойын тарқамай, базарыңмен ауылыңа ақындар күнде келсін. Сен тоқтасаң тоқтайын, мен де аспан. Сенмен ұзақ бірақ қоштаспаймын, Алла жазса алдыңда шын көрерсің. Осы айтыстан бәйге алсаң көп ұзамай, ұялсаң да экспоға бір келерсің ай. Ол экспоның төріне бір келесің дедім бе? Мұңайатын мен емес, той басталса еліңде. Шарықтап жатса Астана, шалқайғаным меніңде, марқайғаным сеніңде. Жайнай берсін Астанам сарарқаның белінде. Менің айтқаным ағасы, ауылдағы ағайындарды ұмытпау керек тегінде. Ауылда да той болсын, күн досындай кемінде. Жарманың елі аман бол, ақындарың келгенде. Екі таудай бөлімде, сендер аман болыңдар, қыз өмірдің өрінде. Тойларың тойға ұлассың, келген осы көңілге. Бұйырса тағы алдына, кеп қайтамын алдыңа. Бұйыртып жатқан өмірде, ереке сенде аман бол, қызыл тілің темірме, ойын қайнатқан көмірме. Тойларың тойға ұлассың, күн досындай той болсын. Қалбатаудың белінде, қазыналы кеш көп болсын. Қазақтың әрбір жерінде. Жақсы, қалзағылғасы, ақылдасып, ойласып, бағаларыңызды беріңіздер. Бұл сөз бағдарламасын бастаған Еркебұлан Қайназаров.
Yıllar kaynazar 9. Mehmet Koç'u yerlerine kaysın. 3, 9, 4, 10. Aslanbek Şubatay. 1, 9, Aldanım 10.